Қайырлы таң, Таңшолпан бағдарламасының көрермендері. Эфирде тележәрдем Айдары. Біз бүгін тіс күтімі жөнінде сөз қозғаймыз. Өмешбаев Бекжан Бекболатұлы, дәрігер-стоматолог, хирург-ортопед, жақ сүйектер мен жұмсақ тіндер пластикасы бойынша сарапшы, Санжар Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университетін бітірген. Еңбек өтілі 22 жыл. Сау түс адамның көркі. Тістеріңіз сау, ақ және түзу болу үшін ауыз қуысының күтімін бала кезден бастаған жөн. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының деректері бойынша жер бетінде 3,5 миллиард адам тіс ауруларынан зардап шеген екен. Көрермен сауалына кезек берейік. Мен тісіме брекет салғым келеді, бірақ ақыл тістерім әлі шықпады. Тістерімді түзеткенде ақыл тістерді жолу міндетті ме? Тіс қатарларын түзету барысында көп жағдайда ақыл тістерін жұлу қажет. Өйткені кей жағдайда жақ сүйектеріне тістердің сыймау салдарынан ақыл тістер кедергі жасайды. Бірақ бұл әрине әр пациенттің жақ сүйегінің ерекшелігіне байланысты. Сіздің жағдайда, яғни ақыл тісіңіз толық шықпаса да, дәрігердің нұсқауымен операция арқылы тісіңізді алу қажет. Лазерлік имплантация деген не? Бұл сұрақ көрермен тарапынан ең көп қойылатын сұрақтардың бірі. Жалпы лазерлі имплантация ғылыми тұрғыда дәлелденбеген ұғым, яғни халықаралық протоколға енгізілмеген. Өйткені лазерлі имплантация жұмсақ тіндерде ғана қолданамыз. Лазерді жақ сүйектерін қолдану өте қауіпті. Өйткені сүйекті күйдіріп алу қаупі өте жоғары. Қымбатты көрермен, осы тұста сізге беретін кеңесіміз ғаламтордағы ақпараттарға сенбеңіз. Лазермен имплантация жасау мүмкін емес. Имплантация қою барысында ғылыми дәлелденген және тексерілген әдістерге жүгінгеніңіз абзал. 3 жасар баламның тісінің көбі құрттап кеткен. Неліктен? Оны емдеу қажет пе? Уақытша тістерді міндетті түрде емдеу қажет. Өйткені уақытша тістердің емделмеуі тұрақты тістердің эмаліне тікелей әсер етеді. Уақытша тістердің сау болып қалыптасуы болашақ тұрақты тістердің сауығының кепілі. Баланың уақытша тістердің сау болуы ананың жүктілік кезінен дайындығынан тікелей байланысты. Бұл дегеніміз дұрыс тамақтану, анасының тістерінің сау болуы, кальций және басқа да микроэлементтердің жеткілікті мөлшерде болғаны дұрыс. Одан кейін балаларды тіс күтіміне гигиена кішкентайынан үйретуіміз қажет. Зиянды заттарды, оның ішінде тәтті сусындар, амин қышқалдары бар өнімдерді аз қолдану қажет. Тіс дәрігерінің кеңесі. Сіздерге стоматолог дәрігер ретінде беретін кеңесім, жұмсақ тіс щеткаларын пайдаланып, тамақтанған соң тіс арасына арналған чиптерді қолданғаныңыз дұрыс. Сіздерге тіс тазалау техникасының дұрыс тәсілін көрсетейін. Тіс тазалау әдісінің негізгі техникасының бірі бұл бас әдісі деп аталады. Бас әдісі дегеніміз біз щеткамызды 45 градусқа қызыл екке қаратып, қызыл екпен тісті айналдыра тазалаймыз. Ол жоғарғы жақтан басталып, ол ішкі таңдай жағынан, тіл жағынан айналдыра тазалағанымыз дұрыс. Дәл осы тәсілмен тістеріңізді 3 минуттай тазалағаныңыз жөн болады. Қадірлі көрермен, бүгін хабарымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, Таңшолпан бағдарламасының редакциясына хат жазыңыздар. Міндетті түрде жауап береміз. Деннің саулығы, тәннің байлығы. Көріскенше, күн жақсы.